Ертеде Әуезхан деген хан болыпты. Ханның 40 ұлы болыпты. Хан ылғи да осы балаларыма бір жерден жақсы қалыңдық тауып берсем ғой деп армандап жүреді екен. Бірнеше жылдар өткен соң хан бір байдың 40 қызы бар екенін естиді. Соның қалың малын шешіп құда түсіп келуге өзінің адамдарын жібереді. Олар байға барып, бізді хан жіберді, балаларына сіздің қыздарыңызды айттырғысы келеді дейді. Бай, қыздарыма қалың мал алмаймын, бірақ бір шартым бар. Менің үйімнен өздерінің үйіне шейін тұп-тура жол болсын. Ал жолдың екі жағында бау өсіп, оның түбінен су шығып, бұлбұлдар сайрап тұратын болсын дейді. Егер келіссе, осы айтқандарымды бір жылда бітірсін дейді. Байдың шартын жіберген адамдары айтып келеді. Хан мақұл көріп, 40 баласын шақырып алады. Ең кенжесін үйге қалдырып, 39-ын бірнеше нөкерлермен әлгі жұмысты бітіріп келуге жібереді. Балалары бірнеше ай жүріп, түк бітірмей қайтып келеді. Осы кезде үйде қалған кенже баласы, әке енді мені жіберіп, бұл істі мен бітіріп келейін дейді. Баласы көнбеген соң әкесі амалсыздан келіседі. Бала жолда бір аппақ сақалды, аппақ киімді адамға кезігіп, оған сәлем береді. Шал сәлемін қабыл алады. Қарағым, қайда барасың деп сұрайды. Бала болған жағдайды шалға айтып береді. Шал, балам, мен тілегіңді орындайын, көзіңді жұм дейді. Бала көзін жұмады. Бір уақытта көзіңді аш дейді шал. Бала көзін ашып жіберсе, тілегінің барлығы қабыл болып қалыпты. Шал, балам, үйіңе барған соң, қыз ауылына сен барма, ағаларың барсын. Ағаларың бірнеше ай барып жатып қайтар, қайтарында қатты боран болады. Сонда жолда бір аппақ там кездеседі. Ол тамға ағаларың бармасын дейді де, көзден ғайып болады. Бала үйіне қайтады. Одан кейін хан кіші баласын алып қалып, 39 баласын қайын жұртына жібереді. Барғаннан кейін бірнеше ай жатып, қалыңдықтарын алып керней сырнайларын тартып келе жатады. Баяғы әулие шалдың айтқанындай қатты боран болады. Жолда айналасында ағаштары жайнап тұрған аппақ тамды кездестіреді. Ақсақалдың кірме деген сөзін естерінде сақтайды. Алдыңғылары кірместен көшті бастап жүре береді. Ал артта келе жатқан адамдары білместен аттарын байлап кіріп кетеді. Алдарынан бір айдаһар ысқырып қарсы алады. Бәріңді жұтайын ба? Болмаса үйлеріңдегі кенже баланы әкеліп бересіңдер ме дейді. Ойбай, әкеліп берейік деп қорыққандарынан уәде береді. Өздері ілгері жүріп кете береді. Бұлар осылай жүре береді. Үйде қалған кенжесі ұйықтап жатып түс көреді. Түсінде ағаларының айдаһарға әкеліп береміз дегенін сезеді. Сөйтіп бала айдаһарға өз аяғымен келеді. Айдаһар да бұны күтіп отыр екен. Балам, жақсы келдің, арқама мін дейді. Бала айдаһардың арқасына мінеді. Мінген соң көзіңді жұм дейді айдаһар. Бала көзін жұмады. Екеуі жердің шетіне қарай біраз уақыт ұшады. Айдаһар балаға көзіңді аш, не көрдің дейді. Бала, анау жерде бір ұзын ағаш тұр. Ол ағаштың басында бір қыз отыр дейді. Айдаһар ендеше түс дейді. Бала түседі. Айдаһар, сол қызды әкеліп берсең, мен сені жұтпаймын. Болмаса жұтамын дейді. Бала мақұл көріп жүріп кете береді. Жолда бір түлкінің патшасының аяғы сынып жатыр екен. Бала, мен аяғыңды емдейін дейді. Түлкі, емдесең жақсылығыңды қайтарамын дейді қиналып. Бала сынығын салып, байлап сипап жіберген екен. Түлкінің аяғы жазылып кетіпті. Түлкі, менің жүнімнен ал.
Қиналғанда керек болам, бір талын тұтатып жіберсең, сонда келе қаламын дейді. Тағы келе жатып, бір құмырсқаның патшасы да жаралы болып қалыпты. Бала жараңды жауып берейін дейді. Құмырсқа иә жазып бер дейді. Бала сүп деп жіберген екен, жарасы жазылып кетіпті. Құмырсқа оған бір тас береді де, қиналған кезде мұны отқа сал, сонда мен дайын боламын дейді. Осылайша бала да іздеген қызға жетеді. Келсе сұлудың қасында 40-та ұйықтап жатыр екен. Олар ұйықтаса 40 күн ұйықтайды екен. Қай жақтан келе жатқан жансың? Бұрын бұл жерге адам баласы келмеуші еді деп қыз таңырқанады. Бала, мен бір ханның баласымын. Әкеміз түсінде сізді көріп ғашық болып іздеп тауып кел деп мені жіберіп еді. Бірнеше жыл кезіп жүріп, ақыры өзіңізбен кездесіп отырмын дейді. Қыз ойланып отырып, мен саған ерейін, бірақ 2 талабым бар. Соны бітіріп бер, болмаса бармаймын дейді қыз. Бала талабыңды айт, орындайын дейді. Қыз мына 2 түлкімді кешке дейін жаяу қуып ұстап бер. 2-ші талабым, бір қап бидайды құмға сеуіп жіберемін, бір дәннің кем қылмай теріп бересің дейді. Бала жарайды деп келіседі. Қыз сол кезде 2 түлкісін жіберіп, бидайды құмға шашып жібереді. Бала өзі емдеген түлкінің жүнін тұтатып жіберген екен, ол дайын болып, бала ана 2 түлкіні ұстап бер деген екен. Ол айтқанын орындайды. Сосын бала құмырсқа патшаның тасын отқа салған екен. Ол да келе қалыпты. Бала мына бидайдың бір дәнін кем қылмастан жинап бер дейді. Құмырсқалар бидайдың бір дәнін қалдырмай жинап болған соң әкеп береді. Бала дәндерді қызға тапсырады. Жарайсың, енді сенімен жүремін деп қыз келіседі. Бала қызы ертіп әкеле жатып, бірнеше күннен кейін мен сені алдап ертіп келе жатырмын дейді. Оқиғаны бастан аяқ баяндап береді. Мен де бәрін сезіп келе жатырмын дейді қыз. Онда бір амалын табайық дейді қыз. Бала онда не амалы бар дейді. Қыз, менен бір күн ерте бар, сол кезде айдаһар қызды әкелетсің ба деп сұрайды. Сонда сен? Қыз, түстік жерде келе жатыр дерсің. Айдаһар далаға шығып ысқырған кезде сен сандығындағы 2 кептердің басын жұлып аласың. Ол өліп қалады дейді. Бала айдаһарға келеді. Айдаһар оған, қызды әкелдің бе деп сұрайды. Бала қызың түстік жерде келе жатыр дейді. Айдаһар далаға шығып ысқырған кезде бала барып кептерлердің басын жұлып алады. Жүгіріп далаға шықса, айдаһар өліп жатыр екен. Ақырында тапқыр да, батыл да бала сұлу қызды өзі алып арман мұратына жеткен екен.